аға келесі тақырыпқа көшейін деп отырмын осы жаналықта ресми түрде қазақ мемлекетінен ауған еліне барып келген сонда деген журналист барып көрдім мен орысша сөйлеп орысша репортаж айтып жатыр Негізге осы ауғанға барған туралы серікжан биләш біраз әңгіме айтып кеткен Не, оны негізі серікжан пікірін тыңдап менде өзім бір айтып кеткім келіп отыр енді ә, әрине ол елге танымал адам бірақ серікжан биләш деген екі ат м yeah. ержан тұрғанбай деген екі ат иә кете береді ондай иә yeah. бірақ енді деген сөздері дұрыс өзінше ол екі атқа сонаа тоқтармыз жетесіздікті білдіреді мен дәлелдеп беремін мен оны сізд сіздің сізді, сізді, мына іліміңізге еніп мен сіздің өрісіңізге еніп оны түсініп отырмын ол жетесіздікті білдіреді екат деген оны басқа тақырып қылармыз қазір мына ә, серікжан беляш туралы және де өзіңіз пікіріңізді білдіріп кетсеңіз және де ауғанға барған ә, сол нәтижесі қалай болады негізі дұрыс болды ма бұрыс болды ма осы туралы айтып кетсек енді мына бір жағынан мына атқа да тоқталып кетуге болады кез отыр ғой қазір көбінесе бұлар мына қытайдан келген қазақтардан пайда болды Құлип, осы екі атты атау сосын айтады да бұл енді оп еп дегенді қазақта жоқ біз осылардың бірақ енді қазақта болмасын басқа да болмасын бірақ кішкентайғана алла тағала мысалылып беріп отыр да қазір біздерге мысал беріп отыр мысалы егерде ертең мен неқылатын болса серікжан біләс деген алла одан сақтасын егерде сондай атқа құлым, құран оқы десе ол оқылмайды себебі оның адресі жоқ құдай қабылдамайды да құдай қабылдамайды ол ә, серікжан өлі болу керек иә өлі болу керек сол сияқты бауыржан байбек дегенге құран бармайды енді өлер өлімен есептегенде ешқашан да құран бармайды өйткені онда мекен жоқ ол егерде ә, бауыржан Байбек болса онда құран барады байбектегі иәбай жоқ тегі дегенде неғылмайды негізі байбеков болу керек немесе ана ол ұлы қызы деген жазылу керек yeah. себебі оны онымен мен айналысып жатырмын да қазір қанша жылдан бері айналысып жатырмын құран оқылмайды құран рұқсат бермейді құран қабылдамайды енді әлемге құран ортақ болатын болса құранның қағидасы болатын болса біз енді өзінше қазақ боламыз құдайсыз қазақ боламыз деген ақмақтық да бір сонан кейін мен осыны сұраттым осы жағынан қалай болады деген кезде мысалы мен балдарым мені өздерін алып асхат тоқберген деп атайтын болса мен тоқберген бол кеше кеше ғана менің өзім адам болғаным да оған дейін мен жындылықтан өттім ғой талай мүмкін ардаттаған уақыттарымыз ғой өйткені оның бәрі сол заманға сай болу керек болды деді да орыстың арамында жедік бәрін мен сол кездегі көлеңкелерім бар ғой ол көлеңкелер мен қазір тұр тұрғанда мен соны өзім қортып жатырмын ал енді менімен жағаласып балам келі не болса ол сол тоқ көрген көлеңкелер жасына қарай мен кезіндегі сол жындылығым күнәм соған қосылады да отырады сол жастағы олар жас қой әлі олар көз қоады мен өзім егер неғылмай жаңағы соны ақталмай олар соны тіркеі қазір осындай біз балдар қолдан құртып жатырмыз өзіміз көлеңкемізге біздің немызға және сондай болатын болса мысалы айболат ақбай деп сен жазатын болсаң енді ақбай деген көп қой ол жындыханада жатқан ақбай бар алқаш ақбай бар неше түрлі қылмыскер ақбай түрмеде жатқан ақбайлар бар ал сен ана дегеннен кейін ол бөлек ол мінекей осындай болады да сондықтан мынау балдарыңа да абай болу керек содан кейін бұны жаңа дұрыс айтасың сол жетесіздік Жете дегенді біз ойлаймыз да ана атың әке аталардың атын тізімін білсе болды жетелі деп жете ол білу емес соның аманат жүгін атқара алмаған соның аманатын орындай алмаған ол ғы жан жалға а сосын жетесі деген ол өзінен өзі жетесі бар адам болса егерде сал осы мына с ол ғы әкесінің атымен ешқашанда ат атып сүйек сындырдейді атамайды өзін өйткені оған жүрегінде қарсылық пайда болады ататтырмайды ол ыңғайсыз сезініп тұрады Үм. сені біреу айболат ақбай дейтін болса сен оны соны біртүрлі болып тұрасың да неге маған айтады әкем не шаруаң бар деп мен айболатпын дейсің сен да айтсаң осылай осындай сондай жете деген иммунитет ол егерде жете болатын болса тоқаевта егерде сол жете болатын болса ешқашанда да ақжаулыққа қарсы шықпайды ешқашанда бас киімге қарсы шықпайды өзі кимегенмен де мүмкін осы заманға сай бірақ мына шаулық не дегеннен неғылып тұрады енді әруақтың ата, аталған кезде мейлі әулие болсын мейлі батыр болсын онда жетесі бар адам қорқады жетесіп адам ешқашанда оның аруаққа шерік шерік деп айттырмайды оған О үндемей ең болмаса айтпаса үндемей кетеді да қарсы болмаса да жетесіп адам ол аруағын сыйлайды жете деген сол аруағын сыйламағанда жете жоқ міне қазіргі өі ата жолы деген әруақтың жолы ғой енді аталы жол деген аталар аруақтардың жолы деп тұр ғой сол атал жолды соттап осындай қазір мәз болып кеше провацияға проваияға анау тырнағы соядай ана, қыздың алдынан өтіп солар қалай жағдайың қалай деп да не деймін енді оларға керісінше сендердің жағдайларың қиын деп айтқым келеді да сендерге қиын болып жатыр деп ол түсінбейді ғой сондықтан қазірг мынау ә, бір жағынан мен бір жағынан бұндай жағдайда мына жетелі адам бір несі мен тоқаевтың босы ісіне ырзамын ауғанстанға барған мейлі кімді апарса да ауғанстанға барғанына мейлі серіжан қалай десін мына жақсыны жақсы деп айта білу керек та ол дұрыс ауған ел қашан мұсылман бауырма әліміз, кезінде ол біздің де неміз бар ауған еліне бар осындай бір шарт жасасып жатқан біздер отқан болған тоқай үлкен бірақ бірақ қателігі серікжан айтты тахиялы біреуді ертіп барып деп біз қазақтың кім екенін оларға көрсет алмады. жалаңбас олар олар бөріктілер ар олар, олар, олар жалаңбас бәрі айтпаса да ішінен кәпір деп олар үшін ол амал жоқ дүние үшін тұр бірақ ана сен жалаңбас неңді олар кәпір деп ал оны иә yeah, yeah, ең болмаса мына тарихатшыларды апару керек еді да бару кереді, тейк, болмағанда тарихат бізді қой жарайды біз сотталған Ол ұлттық киіммен бару керек еді бізде осы яссауи дәстүрі бар сон бізде олардан да биік дін ұстап тұрған біз оларға ақыл айтатынымызды түсіндіруге болатын сосын тағы да тоқаевтың осы бүкілердің ұтылып отықаны неге бұл жерде қандай мемлекет болсын қазір болашағын беріп отыр ғой біз соның со жоспарын алып беруге болатын да ауғанстанда ертең қандай болатын Олар қар жауады осындай несі болады қандай қателіктерің барын соны оңаша айтып кету керек еді да олар тыңдайды оны құдай сендерге мындай хабар беріп жатыр біз арқылы мынандай мынандайды тыюларың керек деп оларға қайта ақыл айтып кету керек еді да дін тұрғысында сонда ғана ол олар қазақтың аяғына келіп жығылар еді да тағы да бізге ақылайтындар біз әрі қарай не істеуіміз керек қандай қателіктерімізді іздеміз деп бұның артында не тұр сонда мынау терроризм деген өтірік қорқыныш кетіреді еді да талибандар талибандар деген ол масхабшылар айналып келгенде масхабтан шығып отыр талибан деген Осын, қана орыстардың айтып отқан біз ана орыстарға ол талибан деп таныды енді сендерде та... мына талибан тер... террорист деп сендер де террорист деп деп сондықтан енді серікжанның айтып отығаны тағы олайтды бұлар мына жауыздар бұлар деген ылғи ешқандай дым кірмейін тексіздер деп кәдімгі сөгіп жатыра осынысына мен сержан қарсымын қандай да ме мына ма? жақсысын жақсы жаман жаман деп айта білу керек та жетеді жетесі бар адам сондықтан ана анасы де жаман мынасы де жаман оларды соттаймыз құртамыз мен болсам түбегейлі қарсымын бұның артында серікжанға ескерті бұның артында серікжанның өзіне сынақ тұр сосын енді қытайдан бес адамды алып келдік те біз енді америкаға барып емдетеміз пәледен босатамыз деген бұдан да ол қытайды оны жеңіп бара алмайды Қыт, қытай деген миллиардтаған халық олар мақұл деп бірненсе ертеңіне өзін өзгертіп отырады қытайды тек қана қазақтың дәстүрімен ғана біз қытайды біз мына аруақтану арқылы алып тізе бүктіреміз қытайды қайта қытайдан қазақ ол қазақ қытайдан қорқуды емес керісінше қытайды қорқытуды үйрету керек та да? мына зікірменен қазір кез келген халық бұдан зікірдің алдында түзе бөгеді қытайды қорқытып мінекей әр жерде ең болмаса соның ғанқы сол жерден бір жүздеген адам қытай қазақтарына зікір салатын болса сол жер тазар еді да қытай түзе бөгер еді ақпараттың есігі ашылар еді бір екіншіден қазір америка сол қытайдағы қазақады қазақ деген осының бәрі өтірік қытайдың ертең жартысын су басады жоғалады құрлық қытайдан құрлық жоғалайын деп тұр қаншама американың солтүстік мынау не канада жақ бөліктерін бәрін су басады ана американың көп құрлықтары судың астынан жоғалады америкада өрт болады америка өзін мына доллар деген мүлде түседі америка сонда кедей мемлекетке айнала бастайды міне соған келді хабар келді сол сонда тұрған не отықан сержандар ол қазақ еліне зар болып қалады сондықтан мынау әркім өз отанын мейлі қандай мына төлеби атамыздың көрсеткен ғой көр, жаңғырларға қарлығаш пен неге аталды мен ана қарлығашты қалай тастап кетемін деп сондықтан сен көрсететін болсаң шындықты айтсаңда сені өлтірсе де атып тастаса да өз отаныңда жүреп айту керек бірақ мына айтады ғой өзіңнің отаныңнан сыртқа шығарма деп біз неге қазір аруақтар бізге біздің үнімізді шетелдерге естіртпей отыр әлі неге біздің осы ата жолын ертең лап қояр еді да осында сон, соның бәрі осы мына тоқаев қамы да оның да арттарында аруақтар тұр осы кешегі бан солар тәубеге келе деп ең болмаса мінекей мен ескертіп жатқаны анау жайықтың суын кептіріп есіп жатқаны кешегі тараздағы от осылар тәубеге келе ма осылар түсіне ма деген Бұлда бұл қалықты қийнап, қалықты батыр, да бұл құдайдың рахымын да халықты қинап сол ел біріктіріп осылар тәубеге деп халықты қинап осыны көрсетіп жатыр да осындай жағдаймен арабтарды осындайға бізге күні бұрын хабар арабтарды сондай түзе бектіріп осы біздегі ана отырған имандар, осында отырған н қазірет болғандар осы тарихатшылар осыларға ескертіп жатыр да сендердің анау алған ұстаздарың түрі анау өздеріңнің мана бұрынғы иманды аталарың жолын тауыңдар деген бұл осы беріп жатқан мүмкіндік сондықтан бұның арасында біз халық қиналып жатыр үшін неге қиналамын деген болмайды себебі біз бір дастарханнан бір жерден нан жегеннен кейін біз олармен бірге қиналуымыз керек неге біз бөліксе, бізге неге бөлек еркіндік беру керек біз артық тұруымыз керек біз құдайға жақынмыз деген ол болмайды осы мына имансыз сондықтан қазір міне серікжан сияқты осындай сыртта жүріп тек мына аузыма не келсе соны айтамын мен соны сөйтіп қорқытамын сон бәрін соттаймын дегенге түбегейлі мен қарсымын мына тоқаевтың кешегі істеп жатқан мен ырзамын мейлі әйтеуір көрсет алмаса да қазақ барды, ә, келісім шартқа отырды біздерге қазір әлемменен достық керек қытаймен де сондай болу керек қытайды қорқытып шарт қою керек сен ертең сол осындай осындай жағдайға жетесің ия шегінесің олар қытайға саған онндай немесе қытайға шарт қою керек қытайды қорқыту деген мәселе осындай ақпарат келді деп айту керек иә келді, yeah, келді деп тарату керек олы неге қорқу керек о, о, егерде Мұна ақпаратты жеткізу керек қазіргі мен надан деп бекер айттым ба надандығы сол қазіргі осы тұрған әруақ деген үлкен бұл жойқын қару әруақ деген сенің мынау сенің атомный бомба сутегі бомбаңнан да жоғары қару да құдайдың құдіретті қолы ғой онан үлкен қару жоқ кез келген сенің сол атомыңды да залалсыздандыра кез келген сенің мынау техниканы тоқтата алады кез келген сенің неге қарсы тұра алады мінекей деген алланың құдірет қолы сондықтан арвақсы ешқандай сондықтан егер де біздің еріміздегі мынау шыңғысхан бабамызы әаруақтар көтерілетін болса қытайдың арвақтары өздері үшін өздерінің ұрпақтарын тізе бүктірді құрисыңдар енді деп Арвақтар өздерін тізе бүктіреді былай айтады ғой да адамның тағдыры өзінің подсознаниесына байланысты иә yeah, дұрыс айналып келгенде аруақ сол біздің подсознание yeah, иә олардың соған әсер етеді біз yeah. соны біз соны сөйтіп сол қатардың орнына біз келінше біздер шалы олыатырмыз отырғаннан отырғандардың көбісі білмейді бәрі білім дейді ал енді білімменен әлем бүлінді болды ғой енді біліммен неге суды тоқтатпайды неге енді біліммен суды шығарып көрсеңдерші жоқ қой бәрі білімнің бұл жерде сенің ал ілімменен біз керемет боламыз дейді ал ілімділер болса тарихатшылардың бәрі отыр ғой бәрі ілімділер ғой енді жинаған ілімнің білім жинап алған ал көрсетсеңдерші кәнекей жоқ қой бұл жерде неге ілім мен білім ортасын ұстанбасаң бүлін деген бізге ол ортасы не тұр ортасы құдайшылық құдайдың өзінің берген білімі болады әр адамға әр заманға әркімнің өзінің кәсібіне әркімнің өзінің сендерге әр әрбіреуіңе жол жоба сүрім деген яғни сол жол жоба қазақта тұр әлемді құтқаратын сондықтан әлде де естен кеші мынау тоқаев мырза масиев назарбаев мырза сіздер ойланыңыздар бұдан енді жақын қал дәм назарбаев мырзаның дәм дүзі таусылуға жақын қалды мен күнделікті сұрап жатырмын сіздер де сұраңыздар алла тағала мына дәм дүзін алмай тұрғанда жоғалтпай тұрғанда иман беріп тәуба берші деп себебі бұның арты үлкен ертең қасірет болады назарбаевтың осындай өз інтінісі өліп кеткеннен оның артында аласапыран болады оған соған е сендер жақсы болсаңдар да сендерді ертең анау серікжан сияқты мына аблязов сияқты оған да ескерту кер сендерді бәрі жаман қылады сондықтан екі ортада өледі дейді қазір бе бәрі жаман емес мейлі мына анау тұрған отырған мені соттап құылған прокурор соттарды мен оларды аяймын мен оларға ешқандай өкпем де жоқ кекшілігім жоқ себебі неге сол сияқты анау прокурор сияқты мен жас болдым жынды болдым менің жындылығымның соған жауабы анау тұрған сол жаулықсыз қатыншар шариғатты олар сол сияқты мен сол қатындардың айтқанымен жүрдім соны соған мен көмектестім мінекей сондықтан бұл да біздің көлеңкеміз айнамыз өзің сондықтан қазіргі ел билеушілер осы біздің халықтың ел ұрласа біз өзіміз ұрымыз ел білуші осындай зұлымдық жасап жатса біз өзіміз масиов осынай ата жолын қудалап нее жатса соның бәрі өзімізден шығып тұр бәрі өзімізден шығып тұр бірақ енді осы кезде халықтың ниетінен халықтың ниетінен шығып тұр сондықтан осы кезде енді халықтың мын ойландыруға алла тағала мінекей осындай суды тиіп жатыр мінекей осындай апаттармен ескертіп жатыр біздер арқылы хабарды беріп жатыр енді одан сайын қыспақ онан сайын халық қиналып теңселмесін десе біз келісімге керек. осы тұрған жағдайда осыны түзеуге болады тағы да мен осынан өзім құран ұстап құдайдың атынан уәде бере аламын да осы жағдайды біз әлемге ешқандай шығынсыз әлемнің ұң, бізге десін, қарататын назарын аударатын әлемнің бізге инвестиция құятын десін, айтып болады бұл жерде тағы бір әңгімені айтып кету керек мынау арабтың осыдан он жыл бұрын бір шейхі былай деп жазыпты мен депті балдарыммен келістім депті да өз швециряда мынау табиғатты осындай табиғат зұлымдығын тоқтататын исламның сол құраннаң кілтін тапқандарға мен екі жарым миллиард долларды балдармен келістім сыйға беремін депті сыйлық есебінде осындай беремін депті сосын депті әйелдердің осындай қасиетін оятатын әйелдердің сондай мына гендерлік саясат дейді ғой соған қарсы әйелдердің өзінің маңызын әйелдердің өзінің орнын табатын соны арттыратын сондай нені исламдағ соны құндылықты ашқанға мен тағы да екі жарым миллиард соған бер. 5 миллиард болды ма тағы енді сол мұна әділ заңдылықты мынау құдайдың маңдай көзі қабар алу соны қабар алып тұру сол бұрынғы солардың ізін соның соны ашатын табатын нелерге сондай шықса тағы оған 2,5 миллиард беремін деген сонымен 7,5 миллиардтың арабтардың бір соны өдесі бар сол 7,5 миллиард қазір ата жолында тұрды. соны оп оңай мінекей тоқаев мырза сол мемлекетке сол жеті миллиардты құйдыруына болады Бірақ ақ заңменен ата дәстүріне ата жолына мұны қазақтың бұл өзінің дін ұстанымы біздің жолымыз деп осыны заң қабылдану керек оған қарсы шыққананға заңмен бұл қудалану керек жазалану керек міне ғана